Көрісу айт, қытымыр қысты өткерген ағайының арқа жарқа болып төрт қобыласын түгенде бір-бірмен көрсетінгіні. Өңір халқы жылдағы дәстүрден жаңылмай, қуана қауышып құттықтасты. Жылдан жылға көрісу айттың мәртебесі бейіктеп, қоғамда кеңінен аталып өтілуде. Бұйылда ауыл аймақта түрлі тағылымды шаралар мерекенің маңызын айшықтай түсті. Көрсу көне дәстүр, алысты жақындатып, өкпен азды ұмыттыратын тамаша тәлімімен де ғында. Жәнібек жұрты аудандық спорт клубында бас қосып, ұлық мерекені атап өтті. Салт дәстүрден көріністер қойылып, ағабуын батасын берді. Ал әжелер ансамбілі, көркем өнерпаздар хоры мен жас әншілер өнерлерін ортаға салып, мейрамның мән-маңызын арттыра түсті. Сондай-ақ балғындарды асыға ту тәрізді ұлттық ойындарда өзара сынға түсті. Өте жақсы көрісу айт мерекесі өтіп жатыр. Мінекей барлығымызда осы спорт сарайына жиналып, қазақтың күйіз үйінде дастархан жайылып, оның үстіндегі ұлттық тағамдарменен жалпы өте тамаша көрініс алып жатыр. Ал Бөкей ордасында бата өнер жарысы өтті. Бата мен елі көгерер атты аудандық сайысқа барлық ауылдық округтерден ақсақалдар жиналды. Шараға қатысушылардың үлкені 85-тегі сайқындық Қайтеш Бейсенғалиев болса, ең жасы елуге иек артқан ханордалық Меліс Үшенов. Байқауға қатысушылар тек түрлі тақырыпта бата беріп қана қоймай, салт-дәстүр туралы білімдерін таразыға салды. 19-шы ғасырда сібір халықтары мен қазақтардың тыныс тіршілігін салт-дәстүрін зерттеген этнограф ғалым Васильев қазақ даласына барған адам қазақтың батаға қандай деңгейде мән беретіндігі жөнінде айтып өткен болатын. Бата менен дана халқымыз, бата менен ер көгерер, жаңбыр менен жел көгерер дейді. Батасыз ел, баталы құл арымас, батасыз құл жармас деп батаға үлкен мән берген. Көрсу айтқа орай Сырым ауданында жайық толқыны өлкетану фестивалі өткізілді. Оған аудан мектептерінен 78 оқушы қатысып, бағымен бабын сынады. Атап айтқанда балалар көркем сөз оқудан, күй тартудан, тамақ пісіруден жарысып, дизайнерлік өнерлерін ортаға салды. Сондай-ақ фестивальге биыл енген жас мамилограф аталымы да жастардың қызығушылығын туғызған. Сырым батыр шыққан жерде қазір жайық толқыны фестивалі өтіп жатыр. Биылғы жылы жас мобилограф деген номинацияны қосып жатыр екен. Қазіргі таңда технология өрбіген заманда бұл біздің балаларымыздың өнерлерін үстей түсетіні айдан анық. Мен өзім осы номинацияға Нәсіп Қалиева жансаяны алып келген болатынмын. Ал жас аспаз аталымында оқушы қыздар ет асу, табақ тарту жөн жосығынан жақсы хабардар екенін көрсетті. Бұл да болашақ аналар үшін үлкен тәжірибе дейді қазылар алқасының өкілдері. Жалпы фестивальдің мақсаты өскелең ұрпақты жастайынан кәсіпке баулу. Бүгін Сырым аудандық жас өресе станасының ұйымдастыруымен облыс жайық толқыны өркетану фестивалінің аудандық кезеңі ұйымдастырылып жатыр. Негізгі шараның мақсаты осы қазақстандық патриотизмді тәрбиелеу және ұлттық салт-дәстүрімізді насихаттау бағытында өткізіліп отыр. Сарайғанда аудан орта мектептері мен қосымша білім беру ұйымдарының дарын деген оқушылары бақ сынап сынға түсіватқан болатын. Енді осы фестивалдың аудандық кезеңінің жеңімпаз оқушылары осы наурыз айының соңында өтетін осы кезеңде аудан абысын орап өнер көрсететін болады. Көрісуде достық алаңына жиналған жаңа қалалықтардың жүздері жадыраңқы шат жадыман күйде. Арнайы тігілген киіз үйде бауырсақ пісіріліп, мерекелік дастархан жайылды. Ұйымдастырушылар көрісе келген әр адамды қуана қарсы алды. Мерекелік қойылымда атадан балаға мирас болған игі дәстүрлер бейнеленді. Сахна төрінен шырқалған әндерде мейрамды айшықтай түсті. Мерекеде жаңа қала ауылының балғындарын қуантқан тағам жайт орын алды. Мұнда балаларға арналған ойын сауық орталығы ашылды. Рауан Дәли, Саид Самиғұлла, Ақжайық телеарнасы.